Барлықтарыңызға қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Менің есімім Зейнелғазы Айсұлтан, Өскемен білім инновация лицейінің 11 сынып оқушысы. Және де бүгін сіздерге білім мен қайырымдылықты біріктіретін ерекше жоба Speaking Marathon туралы таныстырамын. Бұл жоба жақсылық керуені номинациясы аясында жүргізілуде. Және де менің тақырыбым жақсылық біліммен ұштасқан құндылық. Біздің мақсатымыз ағылшын тілін дамыту арқылы оқушылардың сенімін арттыру және сол білімді қоғам игілігіне пайдалану. Қазіргі кезде оқушылардың ағылшын тілін сөйлеуде бірнеше қиындықтар бар. Өз-өзіне деген сенімсіздік, ағылшын тілінде сөйлеу қиналу және де тілдік орта жетіспейді. Сонымен қоса қате жіберуден қорқады. Көптеген оқушылар грамматиканы біледі, сөздік қоры мол, бірақ сөйлей алмайды. Және де әсіресе интроверт немесе тұйық балалар үшін бұл үлкен психологиялық кедергі. Жалпы білім адам өміріндегі ең құнды құрал, бірақ білім тек жеке жетістік үшін ғана емес, қоғамға пайда әкелуі қажет. Ал жақсылық адамдағы ең үлкен рухани күш. Және де егер осы екі құндылықты біріктірсек, біз тек білімде емес, жүрегі кең тұлға тәрбиелей аламыз. Біздің жоба дәл осы идеяға негізделген. Speaking Marathon жобасының екі мақсаты бар. Бірінші мақсат ол оқушылардың өз-өзіне деген сенімділігін арттыру және ағылшын тілінде еркін сөйлеу дағдысын дамыту. Яғни тек тіл үйрету емес, көпшілік алдында еркін сөйлеуге баулу. Ал екіншісі ол оқушыларды қайырымдылыққа баулу және білімді қоғам игілігіне бағыттау. Марафон арқылы жиналған қаржыға әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға көмек көрсету. Оқушылар осы арқылы мейірімділікке, жауапкершілікке және қоғамға пайдалы болуға тәрбиеленеді. Бұл жоба жалпы 3 жыл бұрын басталған болатын. Және де жобаның бас авторы ағылшын тіл пәні мұғалімі Серікқалиқызы Жанна. Ол кісінің ұстанымы білім тек жаттау емес, оны пайдалы іске бағыттау. Сондықтан ағылшын тілін оқыту тек кітаппен шектелмей, шынайы өмірмен байланысты болу керек. Жалпы осы Speaking Marathon бізде әр жыл сайын, яғни осы 3 жылдың арасында 23-24 оқу жылынан бастап, әр жыл сайын ағылшын тіл апталығы аясында өткізіледі. Және де оқушылар күн сайын Instagram желісіне сториске өзінің қандай да бір тақырыпта видео түсіріп, соны Instagram желісіне салады. Мысалға, бірінші күні олар хобби жайлы айтса, келесі күні олар отбасы немесе арманы туралы бір видеоролик түсіруі мүмкін. Осы арқылы оқушылар сөйлеу дағдысын дамытады. Камера алдында еркін сөйлеуді үйренеді, қорқыныш жеңеді, өз-өзіне деген сенімін арттырады. Және де мен осы марафонның қатысушы ретінде мен шынымен де өзімнің ағылшын тілінде сөйлеу дағдымды арттырып, камерадан қорқуды жеңдім. Бұл жалпы біздің нәтиже графигі, яғни бірінші жылы қатысушылар саны бізде 23-24 оқу жылында қатысушылар саны 12 оқушы ғана болған болатын. Ал осы жылы 25-26 оқу жылында біз 30 адамға жеттік. Және де оның ішінде тек қана оқушылар емес, сонымен қоса ата-аналар да болды. Және де жиналған қаржы бірінші жылы бізде аз қатысқандықтан және де алғашқы жылы әр оқушы бізде 2,5 мың теңге төлегендіктен біз 30 мың теңге ғана жинадық. Ал осы жылы бізде әр оқушы үшін 7 мың теңге, сонымен қоса ата-аналардан бізге қолдау көмекпен біз 200 мың теңге жинай алдық. Және де 30 мың теңге болса да, біз бірінші жылы 2 отбасыға көмектесе алғанбыз. Ал осы жылы 200 мың теңгемен біз 5 отбасыға көмектестік. Оның ішінде бір көпбалалы жалғызбасты ана, 3 жалғызбасты қарт адам және 1 жалғызбасты мүмкіншілігі шектеулі азаматқа көмектестік. Бұл балалардың мейірімділікке, жауапкершілікке тәрбиенің нақты нәтижесі. Бұл слайдта сіздер марафон барысынан естелік сәттерді көре аласыздар. Балалардың қуанышы, сенімділігі және азық-түлік тапсыру кезіндегі әсерлі сәттер осы жобаның ең үлкен жетістігі. Және қазір сіздер жоба туралы қысқаша видеорепортаж көре аласыздар. Онда оқушылардың ағылшын тілінде сөйлеген сәттері мен қайырымдылық көмектің жүзеге асуы көрсетілген. Hello everyone. Hello everyone. Good evening everyone. Conclusions about the Speaking Marathon Challenge. Hi there. Ikinci turun. The third day of August. 6th day of the Speaking Marathon. Today's topic. Hello everyone. To help the family. Қорытындылай келе, Speaking Marathon жай ғана тілдік жоба емес, бұл сенімділік мектебі, жүрек тәрбиесі мен білім мен жақсылықтың тоғысуы.
Егер біз білімді қоғамға игілі бағыттасақ, онда нағыз құндылық қалыптасады. Назарларыңызға рахмет.